Сәлем достар, қалайсыңдар? Ханым әпкелер каналына қош келдіңіздер. Бүгін ұстап көр де суретін салу ойынын ойнайтын боламыз. Балалар, бұл ұстап көр де суретін салу ойынын Дариға менен Баян Сұлу екеуі ойнайтын болады. Мен бұларға төрешілік ететін боламын. Яғни екеуіне қолдарына бір зат беріледі. Сол затты көздері байлаулы түрлі қолмен ұстап, соны салады, көзін ашып салады. Болғаннан кейін мен ол заттарға салған суреттеріне баға беремін. Кім суреті әдемі, кім суреті сәл дұрыс емес екеніне. Енді екеулерің дайынсыңдар ма? Иә. Екеуің сурет салған кезде мен көзімді байлап қойып отырамын. Иә? Жарай ма? Иә. Ал, көз жұмамыз. Көзін жұмамыз. Ойбай, осылай ма? Былай қояйықшы, былай. Тез, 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 секін уақыт дегенде әдемілеп. Баян Сұлу дайын, Дариға дайын. Ал, затты әкеліңдер бері қарата. Так. Ал, ұстаймыз. Так, білдік па? Иә. Білдік. Білдік па? Айтпаймыз атын. Білдік па? Иә. Білдік, аттар. Қолман сезу арқылы біледі. Ендеше, так, көзді ашамыз. Карандаштар стол үстінде. Ал, суретті бастаймыз. Мынаны маған беріңдер. Мен басымды тағы қалай. Көзін жұмып тұрамын. Ал, бастаймыз. 1, 2, 3. Бастаңдар. Көзін жұмамын. Бірақ суреттеріңді болған кезде болдық деп айтасың. Жарай ма? Иә. Кім әдемі сурет салады екен, дұрыс салады екен, дұрыс табады екен, иә? Басқа сурет салып қойып жүрмеңдер, иә? Ұстаған заттардың суретін саласыңдар. Ұстаған заттардың суреттерін салады. Ал, мен ұйықтай алайын кішкене, бір 5 минутқа. Сендер болғанша. Тез боласыңдар ма? Иә. Тез болады. Екеуі суретші екен ғой. Суретшілер көп сөйлемейді негізі. Суретті әдемілеп салады екен. Тездет, Дариға. Қарама Баян Сұлуға. Қарамаймыз, саламыз, әдемі қып. Оны ақты не қыласың? Ақ көрінбейді ғой, Баян Сұлу. Әдемі қып саламыз. Кім жақсы сурет салады, кім дұрыс табады. Екеулері де сөйлемей тұрып сурет салады екен ғой. Суретті қандай болады екен? Қарамаймыз Дариға, Баянға. Әдемі отыр ма? Болайын деп қалдыңдар ма? Иә, мен болдым. Дариға да болады. Көзім жұмып тұр. Ал, болдық десеңдер айтасыңдар. Мен көзім ауырып кеттім да. Асқан жоқпын. Болды, Дариға. Дариға әдемі салатын сияқты ғой. Тез ете ғой, Дарикош. Баян Сұлу тез бітіріп қояды ма не? Тез-тез бол, Дариға. Ал, менің суретшілерім. Тапқыр суретшілерім. Болды енді, болды, Дариға. Тапқыр суретшілерім. Енді ауыстырыңдар енді. Ал, ауыстырып, әкелерін алдына қойып қойыңдар. Алдарың қоймаңдар. Араластырып, араластырып жіберіңдер, мен білмеймін керек кімнің қайсы сурет кімдікі. Болды ма? Араластырдыңдар ма? Иә. Мен әділ болу үшін. Вау! Ана мына сурет. Мынау сурет әдемі болды. Мынау сурет кімдікі? Менікі. Кәні көрсетіңіз. Мынау сурет. Менікі. Қандай? О. Сіз мынаған ұқсай ма? Бірінші қарасаңызшы, сурет таңдамаңыз сіз. Суретке қара, суретін. Мына затқа қарайсыз сіз. Затқа қарап ұқсатуың керек па? Міне, мына затқа. Әкелші бер. Ой, мынау затың мынау ұқсайды екен. Иә? Дариға да қарасаңшы, мына бір үйді, мына тағы бір үй ғой. Екі үй салған ғой. Енді суретші ғой. Енді суреттің басы светильнигі, шатыры розовый ғана болып тұр ғой. Менікі де розовый ғой. Сен полный төбесін розовый қылып жібердің ғой. Жарайды, мынаған. Бір рет, міне. Еще Дариғаның анау қосатын кнопкасы бар, көрдің ба? Мен ұстағанда жоқ, мен әшейін андай жерін ұстадым да, бот қоя салғанмын. Енді ол кінә сенен. Міне, міне, бір нәрсе, бір нәрсе артық. Міне, мына жермен ұтып кетіп отыр бұл. Дұрыс тапқан. Жақсы. Сонымен бір ұпай кімде болды? Менде. Дариға. Ал енді көзді жұмамыз, Дариға, екінші суретті. Ұстаған кезде дұрыстап ұстаңдар. Бүкіл жерін көріп алыңдар. Мына жерін қалдырып кеттіппін, мен ұстамадым, ол жерін жүр әңгіме айтпаңдар. Екеуі де жақсы суретші екен. Бірінші Дариға ұстап ал. Жаңа Баян Сұлу ұстаған. Жақсылап көріп ал, көріп ал. Болды ма? Болды. Енді Баян Сұлу көріп алады. Көріп алдың ба? Барлық жерін? Иіскеп көріп алады. Ал. Жейтін нәрсе ме екен, жей салмадың ба? Көзді ашамыз. Иісі шығып кетті ма? Ал. Ал енді мен көзімді жұмамын. Опа! Ал, болды. Мен суретшілерім қандай екен өзі. Не ұстағандарыңды білдіңдер ғой, іштеріңнен, ә? Иә. Көріп қоймасын. Ұйықтайын деп отыр. Иісіне біліп қойған ғой. Конечно, иіскеп көріп отырсың сен. Бұлар иіскеп біледі. Әкесі ұйықтағысы келіп отыр. Жегісі келіп отыр. Ал, болдық па? Болған жоқ. Мен болдым. Болды ма? Болған жоқпын. Енді Ал, енді араластырып, алдына қойып қойыңдар. 1, 2, 3. Тез-тез араластырыңдар да. Әкең алдына қойыңдар, әкелерің алдына, әкелер. Әкелер алдына қойыңдар. Мен көрген жоқпын, иә. Мынау сурет па? Мына затқа сіз суретіңіз. Мынау деген екеуі де. Мына біреу бояуы әдемі екен ше. Мына кішкентай. Кімдікі мынау? Менікі. Мынау сурет. Бұл жолы тағы да міне осындай сурет салыпты. Мына кішкентай етіп, мына әдемі болып келді. Ал, Есеп 2-0 болды. Болды. Бірақ екеуінің де суреттері әдемі болды бірақ. Ал енді келесі суретті бастаймыз. Өзім қайсысын таңдайтынымды білмей қалдым, екеуі де бірдей. Так, көзді жұмып тұрмыз, көзді жұмып тұрмыз. Бірінші енді Баян Сұлуға бастаймыз. Баян Сұлуға. Жақсылап көріп ал. Жақсылап көріп ал. Дариға барлық жерін ұстап көр, Барлық жерін ұстап көріп ал. Мынандай жер, мынандай жер. Ай, тез көре салады біз Дариға. Тоқта, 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 ашпа. Так, көз ашамыз. Көз ашамыз. Ал, бастаңдар. Şu екеуі цветке таласа ма екеуі? Ай, цветтер бар. Ал, көзін жұмып қояйын мен. Мен суретшілерім бәрі қолыма ұстаған затты сала береді. Бұлар сондай. Не ұстаса соны салады, көрместен салады, иә? Әдемі қылып саламыз. Үндемей отырып сурет салатындар ғой бұлар. Мен суретшілерім ғой бұлар, бәрі суретшілерім. Сөйлесеңдерші, үндемей отыра бермей. Мен ұйқым келіп Оңай болып жатыр жатыр ма, қиын болып жатыр ма? Маған сәл қиындау болып жатыр. Дариға саған ше? Маған қиындау емес. Қиын емес па? Өйткені Дариға менде не конкурентка, ол қатты сурет салады, күшті қылып. Озып кетеді, бір-бірімен озып кетеді. Мен тезірек көп сөйлесем, дұрыс салмаймын деп отыр ғой. Осымен мен осыны ұтсам ғой деп тұрмын соны. Көп Өйткені Дариға сөйлесем, екеуін ұтамаймын ұтты, деп тұр. мен біреуін де хотя бы ұтқан жоқпын. Көзімді жұмып тұрып. Кім суреті әдемі болғанын көре алмай тұрмын ша. Суреті әдемі болып жатыр. Өлең айтып отырайын ба, сендерге не? Жоқ. Жоқ. Айтпай қояйын ба? Өлеңнен қорқып кетпейсіңдер ма? Жоқ. Өлең ұнамайды сендерге, иә? Мен болдым. Болды ма, Дариға? Дариға болған жоқ әлі. Дариға, Дариға, Дариға. Дариға әдемі салады жатыр соған қарағанда. Баян сұлу тез бітіріп қояды екен суретті. Мен кішкентай. Дариға тездете ғой, иә? Болды, уақыт болды. Болды, беске дейін санаймын. Қазір бояп алсын Дариға. 2. Ақ түсі вообще көрінбейді екен. 3. Сен болдым дегеннен қайтадан карандаш ұстама, Баян сұлу. Тамам, болдым деген Ол ойын шартын бұзған болып саналады ол. 5. Болды. Болды, ашамын енді. Араластырсын, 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 араластырсын. Болды. Болды ма? Ашайын ба көзімді? Иә. Ой, көзім ауырып кетті. Мынау маған ұнады. Мына затқа. Ha? Мен ана несінде салдым ағынды, мен көз түсті ағында салдым ғой мен. Енді болды ғой енді, сен ағын қара болып кеткен ғой. Конечно, ақ түсті көрінбейді бізде. Ал, не болды балалар? Маған мынау ұнады. Дариға мына жердің мынандайларына шын салған мына. Мынаған прямо келтірген, көрдің ба? Бұлар қалай салады білмеймін. Болды. Келесі турды бастаймыз. Балалар кезекті 4-ші тур. 4-ші турда, яғни бастаймыз. Тағы да көзімізді жұмамыз. Бұл соңғысы 4-ші тур. Көзді жұмып қояйық. Ал заттарды қолмен жақсылап тұрып, мына затты ұстап көріп ал. Әр жерін көріп ал, көріп ал, көріп ал. Ұстап көріп ал, Дариға. Көрдің ба? Дариға жылдам көрейік. Баян сұлу көріп ал. Барлық жерін ұстап көріп ал. Көрдің ба? Болды, дайынсыңдар ма? Жоқ та ашпа. Өзім ашам. 1, 2, 3 аштық. Көзді ашамыз. Ал, ашып қоя салайық. Болды ма? Ал, енді суретті сала берсеңдер болады. Мен күтіп отырамын. Көзді жұмдым. Ал. 4-ші турды күтейік енді. Қалай салады екен 4-ші тур? Кім жеңіске жетеді екен? Саламыз, саламыз, әдемі қылып. Өлең айтайын десем, мен өлеңім ұнамай тұр ғой екеулеріне. Ал, салып жатсыңдар ма? Иә. Кім дұрыс салып жатыр? Оны кейін көреміз, кім дұрыс салып жатқанын. Дариға дұрыс сала ма екен, Баян сұлу дұрыс сала ма екен? Баян сұлу дұрыс салатын сияқты ғой. Суреттері қандай болады екен, суреттері? Кім бірінші болып салады екен? Кім дұрыс әдемі салады екен? Екеулері де жарысып отыр, бір-бірімен сөйлесуге уақыт жоқ қой. Болсаңдар болдық деп айтыңдар. Ұзақ соза бермеңдер. Болдың ба, Баян сұлу? Дариға болып қалдың ба? Дариға да болайын деп тұрған сияқты ғой. 1. Қазір тоқтаңыз, бояп отыру. 3. Ал, Дариға, болдыңдар ма? Ауыстырамыз. Болды ма? Иә. Ал, 1, 2, 3. Ой. Мынау. Соны таңдадыңыз ба? Осыны таңдадым мен. Кімдікі еді ол? Кімдікі? Баяндікі ма? Енді мына ойында Баян сұлу жеңді 4-ші. Сонымен ойында жеңіске жеткен ұпай 3-1 болды, иә? Ұпайменен Дариға бірінші орынға шықты. Міне, Дариға, жеңісің құтты болсын. Жақсы суретші бол, абыройлы бол, суретші. Біздің ойынымыз балалар осымен аяқталды. Жеңіске Дариға жетті, жеңді. Енді біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.